Gülşat, Маңғыстау облысы Ақтау қаласының Қызылтөбе ауылының тұрғынымын. Қыз жасауын дайындаймыз. Өзім анамның бойынан осы қол өнерді көріп өстім кішкентайымнан. Анам құрақ көрпе мен айналысатын нағашы апаларым да олар Түркменстанда тұрғанда кілем тоқитын нағашы апаларым. Ол жақта кілем тоқма тоқу дамыған қатты. Мен сол анамның құрақ көрпе тіккендерін кішкентайымнан көріп өстім. Анамнан және нағашы апамнан осы құрақ өнерін үйреніп 2006 жылы мейірбекілік жұмысымды тастап, 2006-дан бастап осы құраққа ден қойдым. Құрметті Абай телеарнасының көрермендері, Маңғыстау өңірінде мына тігетін құрақ көрпенің тігілу жолдарын, тәсілдерін үйрететін боламын. Бүгін біздің дайындайтынымыз баян топтамасының шай көрпешесі. Бұл шай көрпешеге негізгі ойы ортада абстракция түрінде 2-3 түстен өрнектеліп жабыстырылған оюды аламыз. Және оның қасына шай көрпешенің астарлық матасын дайындаймыз, этносатин. Және құрақты тігу үшін осындай шыт бөз матамызды дайындаймыз. Және құрақты тігу үшін осындай екі жарымда тігінен және көлденең сызылған екі жарымда ши құрақ маталарын дайындадық. Және құрақтың қапталынан ұшбұрыштарды, квадраттарды мына матаның қылына қарай қолмен ұстап көріп, қиып, оны қосатын боламыз. Және бұл шай көрпешенің қапталында шешен құрақ, я тырна құрақ деп аталады, сол құрақты тігетін боламыз. Және осындай құрақты тігу үшін мынандай тырна құраққа 4.5-да 4.5 ортасын белгілеп, қағазбен флизелинді жабыстырып, итектеп 4.5-да 4.5-да сызып, осы құрақ көрпені құрауын тігетін боламыз. Және құрақтың көзіне 3.5-да 3 осындай бифлекс матасынан қиылған көзімізді дайындадық. Және осы тырна құрақтың тігілетін әр құрақтың 12 сантиметрден белгілеп тігіп алдық. Ал мына тырна құрақтың ені 10 болады да бойы 60 сантиметрден асады. Және матаның ұшбұрышын шығару үшін осындай құралдарды пайдаланамыз. Себебі мата дұрыс қиылып, құрақ тіккенде өнері дұрыс болу үшін осы шетінен ұшбұрышты пайдаланып отырып, осылай ұшбұрыштығын шығарып алып, содан кейін ғана ұзын осындай құралдарды пайдалана отырып, әдемі бір келкі қылып қиып аламыз. Нағашы мамамның үйіне барғанда жаңағы апаларым ол жерде кілем тоқығанда 5-6 қыз келіншек жиналып кілем тоқып отырады ғой. Ол бір үлкен күрделі іс. Оларды сол кішкентайымнан көріп өстім. Ал үй жағдайында күнделікті ананың тігін машинасы болды. Ол кезде бұрынғы машиналар чайка деп аталатын еді ғой. Бір кездері біз қызығатынбыз. Анам әсіресе бір жерге қыдырып кеткенде жаңа машинасын ашып кейде бүлдіріп қоятынымыз бар. Жаңа тігінді тіккің келеді, егер қасында отырғанда бәрібір кемшілік болады ғой, сын болады, содан қашып ол мысалы бір жерге қыдырып кеткенде өзіміз соны тігіп көрейінші деп бір тігін өнеріне ғашық болдық. Тойдан келгенде машинасы бұзылып тұрады. Себебі біз ана жоқ уақытта өзіміз тіккіміз келеді, ол жібі таусылған уақытта ол челноктыда мысалы жіпті қалай тереді оны бәрін біз білмейтінбіз. Келе келе осы тігінге деген қызығушылық болды. Өзімнің негізгі мамандығым мейірбике. 91 жылы бітіріп сол 2006-ға дейін негізгі 20 жылдан көбірек астам ауруханаларда мейірбике болып жұмыс жасадым. Енді сіздерге осы баян құрағының тігілу тәсілін көрсетіп үйрететін боламын. Бұған астындағы шытымызды флизелин қағазбен үтіктеп алып, размерін 20-да 20 қылып сызып, көзін 3.5-да 3.5 қылып дайындап алдық. Құрағымыз қиғаш тігілетін болғандықтан оны осылай қойып, және 1, 2, 3, 4 деп тігілу жолдарын белгілеп аламын. Және менде
құрақтың бір тігу тәсілі. Тігінен де қолданам және көлденең де қолданамын матаны. Сонда матаның түгі бір жақты болып, бір түсте шығады. Басқа тігіншілерден кішкене бір ерекшелігін деп айтуға болатын шығар. Енді жаймен түгілу жолдарын көрсететін боламын. Бірінші осы көзімізді белгілеп аламыз. Көк матамыз тігінен ені 2,5 болып қиылған. Соны осылай алып, басынан қиғаш бастаймыз. Осылай келе жатып, қиып, және қарама-қарсы тігу үшін үшінші белгіге барып, мысалы, мына құрауым оң жағынан түссе, үшті сол оңға бірге түсу үшін оны теріс жағынан тігемін. Сонда айналып келгенде екеуі оң болып түседі. Мына жағынан, теріс жағынан бастадым. Осылай тігіп, енді екінші белдікке келем. Оны ашық түстен көлденен қиылған мата, ені 2,5. Оның да оң жағын қарай, матаны сипалап отырып, қолыммен матаның түгін қарайын. Және әр кезе тіккен кезде өстіп, басын жалпақтау қылып, соңғы жағына келгенде жіңішке қылып, өстіп, қиғаш әкелетін боламын. Бұны да осы тігілген матаның түгіне қарап, барлығы бір келкі шығу үшін әр кезде матаның түгін қолыммен бақылап аламын. Сонда құрақтың беті тұтас бір реңде шығады. Енді келесі жолы бірге қайтып келдік. Бастаған жерімізден түгі оң жағына астына қарады. Тағы да басын қиғаш алыпты дейді. Өстіп, рет-ретімен айналып, құрағымызды тігіп шығамыз. Үшінші жағынан келгенде матаның түгі теріс жағынан болып келеді. Матаның түгіне қараймыз. Барлығы бір келкі болып шығу керек. Сонда құрағымыз тегіс бір реңді болып шығады. Әр кезде тіккен сайын матаның түгіне қарап отырам. Сол үшін осы тігіп отқан құрағыма плюс минус деп белгілеп аламын. Соған қарап жаңылыспай тігіп шығамыз. Міне, баян құрағымызды тігіп болдық. Қиғаш тігілді. Жаңағы матаның бір жағынан тігінен, екінші жағын көлденең тіккесін. Құрағымыз бір реңде әдемі осылай қиғаш құрақ шықты. Баян құрақ деп аталады. Осындай құрақтан шай көрпешеге баян құрақтан 8 саны керек болады. Менің құрақты құрау өнерімнің ерекшелігі, мен ана оюды сіз алдыңызда көріп отырғандай, абстракция түрінде бір оюға екі-үш түсті қосып, күрделі ою ретінде шығарамыз. Ал оған түстердің үйлесімдігін дәл тауып білу керек. Мысалы, өзіміздің жаңағы түйсігіміз дейміз ғой, осы түстер келіседі деп шығарып, сосын соның жанына жаңа құрақты құрап, менің мысалы құрақ өнерім, осы көрпеше атауы баян топтамасы деп аталады. Себебі құраққа қарасаңыз, бір ерекшелігі қиғаш тігіліп, баян ретінде гармошка болып көрінеді. Сол себептен баян құрақ топтамасы деп аталады. Ал келесі тырна құрақты тігу үшін бізге осындай ұзындығы 60 сантиметрдей болатын шыттан дайындадық. Ені 10 сантиметр, қақ ортасын 5 сантиметрден бөліп алдық. Және ол тырна құрақты тігу үшін көзін дайындадық. Размері 4,5-4,5. Дәл 4,5-ның да қақ ортасын осылай белгілеп аламыз. Бізге не үшін керек бұны тіккенде, құрағымыз дәл ортадан осы сызықтың бойымен
бізге дұрыс тігуге, әдемі қылып шығуға септігі тиеді. Және осыны тігу үшін ұзындығы 12 сантиметрден тігілетін құрақты барлығын өлшемен қиып алдым. Енді осыны сізге тігілу тәсілін көрсететін боламын. Құрақты тігу үшін қақ ортасынан бастаймыз. Мына көзімде де қақ ортасы белгіленген, соны осылай бөліп, белгі салып, осылай қақ ортасына тігіп шығам. Енді осыны осылай мына жерге оң жағынан тігем, плюс қойым, мына жағынан теріс, минус қоям. Сонда екеуі алға қарағанда матаның түгі бір әреңге шығатын болады. Енді осы оң қылы үшін матаның оң жағын қарап, осы сызықтың бойымен тігіп отырам. Айналдырып алып келіп, екінші кезең бізде теріс жағынан тігуіміз керек. Сол үшін матаның түгін теріс жағынан алып, осылай құрақты тігіп отырамыз. Әдемі тырна құрақ шығады. Келесі көзді де сол сызық бойынша алдын ала дайындалған, осылай сызықтың бойымен тігіп шығамыз. Әр кезек матаның түбіне қараймыз. Міне, осылай тырна құрақтың шай көрпешеге түртеуі кетеді. Қапталына екі ұзындығы тігінен тігілді, және көрпешенің екі басына көлденең түрінде тігілді. Үстіп, төрт жолақты тырна құрақты тігіп шықтық. Және шай көрпешенің ортасына осындай абстракция түрінде екі-үш түстен тігілген оюды зигзагтап шықтым. Бұл сізге көрсетуге күрделі ою болғасын ұзақ уақытты алады. Менде міне өстіп тігілген оюым дайын. Және осы шай көрпешеге 8 құрағымызды дайындап қойдық. Төрт жағына осылай 2-2-ден қойып, 8 құрағым дайын. Енді қазір осыны құрастыратын боламыз. Мен мысалы өзім барлық тігінші тігіп жатыр деп барлық көрпешені тіге бергім келмейді. Мен мысалы өзіме осы күрделі жолды таңдап алдым. Егер қазір ойы қидыратын болса, осы ойы өрнекті демеу деп те атап кетті. Егер мысалы басқа тігіншілер осы өрнекті тапсырыс бергенде демеудің оюын беріңші десе, барлық жаңағы лазерде істейтіндер түсіне қояды. Мына осы ою өрнек менің бір өзіме тән бір фишкасы бар. Бұл жерде көріп отырғандай 6-7 түс жоқ, со 2-3 қана түсті топтап осылай бір әдемі дизайнда шығарғаным. Бұл көбінесе менде сұранысқа ие көрпе, әрі бағасы да бар, дизайны да өзгеше. Әзірге мен осы мысалы диплом, алғыс осы көрпешенің арқасында алып жүрмін. Се басқа көрпешелерге қарағанда бір өзгешілік бар өзіме тән. Қойып шығамыз. Менің қалай айтсам болады. Осы көгілдір түсті ашық аспан ретінде, және сары түсті күн ретінде, сосын мына ашық түсімізде ол өзіме сол жайлылық беретін ақшыл түстері. Көбіне қолданатыным мен осы түстер. Сарғыш, көкшіл, ақшыл түстер. Бізде енді Маңғыстау облысында құрақ көрпе өнері қатты дамыған ғой. Екінің бірі құрақ өнерімен айналысады. Қанша тігінші болса да әрқайсымызға өзіміздің тапсырыс беруші клиенттеріміз жетерлікті. Міне осындай шай өрпешенің бетін қосты. Енді астарлық матасы алып қосатын. Астарлық матасына осындай
этносатинді алдық. Көрпенің өлшеміне қарай 80-де 82. Және осыған көрпеге замогын салдық. Енді осы көрпенің екінші жағына қойып, астарлық матасын тігіп шығамыз. Біз тігіп жүрген қыз жасауына кіретін 6 құрақ өнерімен, я оюмен араласқан қонақ көрпеше береміз. Оған күйе көрпеше қосылады, және шай көрпеше қосылады. Барлығы 7 көрпеше деп есептейміз. Және 2 адамдық матрас дейміз. Соны береміз, оның қасына қос жастығы қосылады. Және матрастың үстіне 50-72 жастықтысын тігіп береміз. Және 2 адамдық жамылғы көрпеше болады, және 1 адамдық жамылғы көрпешеден 4 санын береміз. Егер қыздың жағдайы жетіп жатса, қосымша тағы да бір басқа түстен 4 қонақ көрпеше қосып береді. Көрпемізде оның аты атап тұрғандай, ол жерде татулықты, бірлікті, адамдармен қарым-қатынасты қамтиды. Ол жерде жаңа әртүрлі ою өрнектер бар, ғой, тау жираттарымен аталған. Мысалы, қошқар мүйізіміз бар, сынық мүйізді, түйе табан дейді. Сондай әр оюдың өзінің бір тәрбиелік мәні бар. Мысалы, кез келген оюды көрпешеге қоя алмаймыз. Мысалы, шымылдыққа аққуды қоюымыз керек. Шаңырақты жастыққа болады, және шымылдыққа қолдануға болады да, оны жаңағы қонақ көрпешеге қоса алмаймыз. Сондай ою өрнектің өзінің бір өзіне белгілі бір несі, нұсқасы бойынша солай тәрбиелік мәні бар. Сондай қылып тіккіміз келеді. Келесі ұрпақтарға, мысалы, мұра ретінде көрсетіп, осындай әдемі ою өрнектерді қай жерде қалай қолданады, соның бәрін көрсетіп, үйретуіміз керек. Мінекі, шай көрпешемізді астарына замогын салдық, шеттерін оверлоктадық, астарлап тігіп болдық. Енді осының ішіне бөзге салынған мақтамен көрпешесін салатын боламыз. Америкалық хыбы матадан тігілген көрпешелеріміз бар. Оның жастықтарында жаңағы жылқылардың шауып келатқандары бар. Маңғыстаудың жаңа өзінің бір символы бар ғой, аттың үстінде келатқан. Сондай ою өрнектерді жастыққа салып отырамыз. Және бұл көрпешенің тиімділігі мына көрпешелерге қарағанда табиғи матадан тігілгесін, ол денеге жұмсақ болады. Үй жағдайында өзімізге осы әдемі таза хыбы матадан тігілген көрпешелерді қолдануға ұсыныс берер едім. Әрі әртүрлі дизайнда тігілгесін, ол жерде де әр ойы өрнектің құрақтың жаңдай тәрбиелік мәні бар. Осы хыбы матадан тігілген құрақтарымызды көбіне қонаққа келген апа әжелеріміз қызығып, ана тұрна құраққа қарайды, жаңа Маңғыстаудың символы дейміз ғой, соған қарайды, қошқар мүйізге қарайды, әр түрлі қиындыларды тастамай, крейзи блок дегеніміз бар. Соны қосып, содан барлығын қосып, жүйелі түрде түстер үйлесімін тауып келгенде, о да бір өзінше әдемі көрпеше болып шығады. Мінекі баян топтамасының шай көрпешесі дайын болды. Размері 80-де 80, ішіне 100 бөзге мақтасы салынды. Бұл шай көрпеше сырға салуға қолданады. Қыз жасауында шай көрпеше қосылып беріледі. Осындай кәсіпті ерінбей үйренем десе, міне осындай әдемі дүниелерді шығаруға болады. Ұлы Мейірбеке жұмысында болдым ғой, 20 жылдан астам. Ана дәрілердің жаңа учеті дейміз, ол дәрілерде де бар жаңа ақылы түрде, ақысыз түрде, о дәрілердің сақтау уақыты бар.
уақытынан өтсе оларды қолдана алмаймыз. О дәріні уақытында беріп үйлестіру, әр бөлімге қандай дәрі керек. Сонымен айналысып, жаңа документация дәріні есептеп, оны тендер дейді, хозрасчет дейді, бюджет деген бөлімдері бар. Соның бәріне әртүрлі журналдар істеп, ол жауапкершілік жұмыс қой. Мына құрақ өнеріне келгенде де менде де сондай бір жауапкершілік бар. Мына алған заказдарымды сол көңілінен шығатындай қылып тапсырып бергім келеді.